Облыста қазан-қараша айларында тұмаумен ауырып жатқан адамдар саны екесеге өскен. Қаладан бөлек Қарғалы, Храмтау, Мұғалжар, Темір, Ырғыз аудандарында сырқаттар саны артқан, араларында балалар да бар. Облыс аумағында 40-44 апта аралығында барлығы 1718 адам ауырды. 100 000 тұрғынға шаққанда ауырғанда көрсеткіші 188-3-ті құрады. Оның ішінде 14 жасқа дейінгі балалар 783 адам ауырып отыр, немесе 45-6% құрады. Ауыршандық көрсеткіші 302-1% құрап отыр. Бір жасқа дейінгі балалардың үлес салмағы 10-1%, немесе бір жасқа дейінгі 174 бала ауырып отыр. Ауыршандық көрсеткіші 27-9% құрады. Жұқпалы вирустың алдын алу мақсатында биыл 182 мың тұрғынға тұмауға қарсы екпе салу жоспарланған. Науқан басталғалы 143 мың адам екпе қабылдап үлгерген. Тұмауға қарсы 180 мың дана ресейлік Криппол плюс екпесі әкелінді. Екпе бірінші кезекте медицина қызметкерлеріне, жұқтыру қаупі жоғары адамдарға, созылмалы жүрек қан тамырлары ауруларымен ауыратын науқастарға беріледі. Қазір тұмаудың алдын алу бойынша екпе жұмыстары қарқынды жүргізіліп жатыр. Осы бірінші қазаннан алып қарайтын болсақ, инфекциялық ауруханаларда 451 адам ем қабылданған болады. Оның ішінде 139 бұл жүкті әйелдер, сонымен қатар 286 балалар болған. Ал 2021 жылдың осы кезеңімен салыстырсақ, бұл кезде 207 адам ем қабылданған болатын. Яғни біз жаңағы жүрбемен ауырғандықтың екі есен артқанын көреміз. Тұмау жұқтыру деректері балалар арасында да күрт жоғарылаған. 264 оқушы тұмаумен ауырып отыр. Егер білім беру мекемелерінде тұмау жұқтырған оқушылар саны 30%-ден асса, сынып түгелімен қашықтықтан оқыту жүйесіне ауысады. Аида Кадыржанқызы, Сергей Калашников, Тәулік.